Полиция мен мұғалімдерге де кезек келді. Еліміздің бірқатар өңірлерінде қос мамандықтың иелеріне коронавирус инфекциясына қарсы вакцина салынып жатыр. Ақмола облысында бүгінгі таңда 40 адамға екпе жасалған. Полиция сапында қызмет ететін Данияр Аманжолов күнделікті жұмысында көп адамдармен байланыста болады. Сондықтан өз еркімен екпе жасатуды жөн көріпті. Қазір Ақмола облысы бойынша 4 полиция қызметкері коронавирус инфекциясын жұқтырып ем қабылдауда. Ал барлығы 380-ден астам қызметкер ауырып шыққан. Жаңа мен вакцина алып шықтым. Өзімді жақсы сезініп тұрмын. Қандай да бір кері әсерлері болған жоқ менің денсаулығыма. Халықпен көп қызмет жасағаннан кейін мына вакцина алу дұрыс деп есептеймін өзім. Ақмола облысына әзірге 80 доза ғана әкелінген, ал Қостанай өңіріне 4500 доза вакцина жеткізілді. Бүгін вирусқа қарсы екпе полицейлер мен педагогтарға салынып жатыр. Олардың қатарында облыстық білім басқармасының басшысы да бар. Павлодар облысында да ұстаздар қауымы вирусқа қарсы егіле бастады. Өңірде 10 мыңнан аса педагог бар. Әзірге 4 мыңнан астам доза жеткізілген. Вакцина қабылдауға 2 мыңға тарта ұстаз ерікті түрде өтініш беріпті. Әлсіз сезіну сияқты мәселелерді мен өз бойымнан байқап отқан жоқпын. Керісінше қуанып отырмын. Осы вакцинация арқылы осы бір індеттен құтылып бәріміз қалыпты жағдайға қалыпты өмірге тез-тез өтсек екен. Ал Ақтауда бүгін 11 ұстазға екпе салынды. Коронавирусқа қарсы вакцинациялау облыс бойынша 23 егу бөлмесінде жүргізіліп жатыр. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы аймақтағы тілшілер көмегімен.